Жамбылда 700 000 гектарға жуық жайылым жер жетіспейді. Бұл туралы бүгін аппарат отырысында айтылды. Өңірде ел мал бағатын орын таппай жатса, кейбір кәсіпкерлердің гектарлап алып алған жерлері қазір бос жатыр. Облыста осында 250 000 гектардан астам жер бар екен. Ал жергілікті билік әзірге оның тек жартысына жуығын ғана қайтарып алған. Жамбылдағы жыр болған жайылым жер мәселесін шешуді жылдамдату үшін енді әкімдік қандай шара қолданбақ? Жиыннан Шерхан Абзалұлы жалғайды. Аймақтағы қай ауданда болмасын, жер көп, мал жоқ шаруалар кездеседі. Бұл соңғы 2 жылдағы өңірдегі өзекті мәселенің бірі. Игерусіз жатқан жекеменшік жерлерді мемлекет меншігіне қайтару үшін облыс әкімі тапсырма берген еді. Алайда кейбір аудандағы атқамінерлер істі соңына жеткізбек түгілі, оның жартысында орындамаған. Мәселен, Байзақтағы бос жерлердің тек 14% ғана кері қайтарылған. Өз кезегінде сөз алған Бақыт Қазанбасов берілген тапсырманы айдың аяғына дейін аяқтаймыз деп сендірді. Кешеуіл деп қалды, алдағы осы айдың аяғына шейін біз толыққанды орындайтын боламыз. Жаңа ғана жер кадастры туралы айтыңызшы, сіз енді білікті мамансыз, оны білесіз, айтыңызшы маған. Сол жер кадастры реалды бар ма? Ол жұмыс істей ма? Ана қарапайым халық соныменен пайдалана ма соны? Барлық елді мекенде 18 округ бойынша барлық округтарда жер кадастры жасалынған, и аудандық жер бөлім басшысында да карта жасалынған. Игерусіз жерлерді болдырмас үшін жауаптыларға жер картасын дайындау міндеттелген. Егер жоспар жүзеге асса, жайылым халыққа асырап отырған мал көлеміне қарай берілмек. Тапсырманы орындамақ болған басқарма басшысы баяндамасында жер картасын таныстырды. Енді біз қазір 200 000 гектар жерді 5 гектар шақырымда халықтың сұрап жатқан маңындағы жерлерді беру үшін осы жұмыстарды бастайын деп отырмыз. Осы индикатормен біз бекітіп бердік. Ол мысалы биылғы қайтаратын 167 000 гектар ауыл маңындағы жерлер. Алайда әкім Көпбосыновтың жасаған жұмысына нашар баға берді. Себеп? Жаңа қосымша үш ана үйдің үлгісіндегі жер қанша? Одан кейін айттым мен малдың есебін алыңыздар. Сол малға сәйкес әрбір отбасына, ебімесе әрбір шаруа қожалыққа қарау керек. Қанша оларға жайылымдық керек? Мына картаны уже түсіндіңіз карта мен түсінбеймін мына картаны. Сіз мен түсінбегенсің, жай қарапайым ана шаруа адам қалай түсінеді мұны? Жайылым жерді реттеу үшін енді басқарма 5 бағыт бойынша жұмыс жүргізбек. Соның бірі шамадан тыс мал ұстап отырған ауылдағы ағайын төрт түлігін орман қорындағы жайылым мен шабындыққа айдап апарады. Бұл біріншіден тиімділікті арттырса, екіншіден жайылым жер жетіспеушілігінің алдын алады. Шерхан Абзалұлы, Тілеуғабыл Саржан, Жамбыл Ньюс.